Ё-моё. О, бет қолын жуатын су да жоқ екен. Тамақ вообще жоқ. О, жаңадан көрші келіпті ғой үйге. Ё, үй не деген дәу. Енді біздің үй өте нашар. Енді барып танысып келейік көршімен. Кеттік. О, мына сиырлар жүр қасымызда. Енді кеттік біз. Не деген дәу үй мынау. Кәдімгі біздікін қарасақ, ойбой. Не деген кішкентай. О, тук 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 Кім тук. ол? Мен сенің жаңа көршің. Ашасың ба есікті? Құр. Ей, сен үйің алмаз берсем кіресің ба? Кірейін ба? Қанша? Ей, алмаз деппін ғой. Золото. Қанша бересің? 64. Давай. Бірақ қалғанын қайтарып бересің Давай, маған. бер. Қаяқта төс? Ой, үйде екен. Кейін әкеліп берсем болады ма? Давай, бар, әкел. Ей, қазір кіріп аралайын. Бар. Қазір. Кетіп кірейік үйіңізге. Қазір мына сундукта. Е, оларды алма, О, алма. мақұл, мақұл. О, е, мына үйіңіз е, кітап оқисыз ба, не сіз? Е, О, дым бұл жақсы. менің қолым. Қол. Ана жаққа бармай ақ қой енді бұл. Болды, екінші этажға кетіп қалайын мен, е. Барам енді мен. Е, мына жерде от жанып тұра ма? Е, Ё-моё. камин бар ол жерде. Ё, мына жерде телевизор бар екен ғой. Е, Да, телевизор того. бар. Мына жер не мынау? Киім қоятын жер. Е, киім қоятын жер. Ештеңе алма, ұрлама. Е, кешіріңіз, кешіріңіз. Не, мен ана үйді көріп келейін қазір. Душ бар ма? Душқа түссем бола ма? Е, Не деген? Ох, жерге түсіп кеттім что-то. Мындай жерде мен зәулім үйде өзім душымды білмеймін. Қалай білмейсің, зәулім? Қашан көшіп келдің мына жаққа? Зәулім білмеймін, осы 1-2 апта болып қалды. Қанша телевизорыңыз бар сіздің? Е, көп мен. Мына жерде тағы бір телевизор тұр ғой. Е, Сіз өзіңіз қаяқта жүрсіз? Телевизор көргенді жақсы көремін мен. Пах, шіркін. Енді біз енді кеттік біз. Достар, жайлап біз алмаз ұрлаймыз. Сен Бағана сыбырлап жатсың. Ешнәрсе, ешнәрсе. Енді давай маған үшінші этажыңыз бар ма? Үшінші этаж Үшінші этаж. бар ма өзі? Екі ақ этаж ба? Екі ақ этаж ғой. Не деген үйіңізде адасып жүрмін ғой мен. Е, мен өзім де. Е, мына жақта жүр ғой, ванна бар екен мына Жуын жақта. осы жерден. Жуынып алайық. Е, су да жоқ екен ғой. Че, су келмеген ба әлі? Е, ол ана жерде. Е, мына жақта. Ұрысып қалып аналармен. А, Суды бәсе. өшіп кеткен. Енді сіз байсыз. Ой, мына есіңіз өзім қуып жатыр че-то. Или мен қуып жатырмын ба? Мына жақта телевизор бар ма мына жақта? Телевизор бар бұл жақта да. Қай телевизор? Е, артта екен ғой. Жатып көре бер мына жерде. Жатып көруге болады. Жатып көруге бола ма? Сундукта не бар екен? Мына сундукта ешнәрсе жоқ екен. О, менің үйім көрінеді екен ғой мына жерден. Кән сіздің үйіңіз. Анау тұр, көрдіңіз ба? Ойбай, үйіңіз не деген? А, сіздікінен мықты. Енді кет. Сіз үйіңізді таныстырмайсыз ба? Жоқ, мен таныстырмаймын енді. Кеттік, алмаз ұрлаймыз. Е, сыбырлай бермеші. Сыбырлап жатқан жоқпын мен. Е, мына балкон екен ғой, Кән, еба. жылынып қайтайын мен. Кеттік, достар. Ох, жылынып жатырмын. Кән. Кеттік, достар, біз алмаз ұрлаймыз, кеттік, алмаз. Бірінші этаж қаяқта еді бағана? Бірінші Е, этаж, все, бұл болды, жақта болды, түсе болды. бер. Мен үйге, мен далаға шығып қайтайын. Сіз осы жақта күте тұрыңыз, мақұл ма? Иә, күте тұрамын, күте тұрамын. Артымыздан аңдымаңыз. О, алмаз, алмаз, алмаз. Алмаз, алмаз. Уа! О, қаш, қаш. Қаш, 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 қаш. Қайткен шулама. Мақұл, мақұл. Е, достар, 64, 64 екі штук алмаз ұрлап кеттім. Е, мына зәулім үйде. Кеттік, үйге кіреміз. Ё-моё. Не деген алмаз. Достар, енді давай қайтадан кіреміз да. Не істейміз? Мына қойды өлтіріп тастайық. Кеттік, кіреміз қайтадан. Ағым кетеме. Давай біз қайтадан кіреміз ол. Енді ол чё-то ол не сияқты. Чё-то ол не сияқты. Чё-то бір дауыстар естіліп жатыр астыда. Ой, вот, вот, кешіріңіз, қай? Мына жаққа жүр, артынан жүр, Вот, артынан. вот, вот. Артынан жүр. Кешіріңіз мен. Жүр артынан. Вот, баратырмын, баратырмын. Кір мына жаққа. Кір. Вот, ой, кешіріңіз. Бар ана жаққа, ана жаққа бар. Вот, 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 вот. Е, Достар, сен тоқтап қоймасам. Йо, достар, бізді қамап қойды, не істейміз енді? Е, ойбай. Достар, давайте. Е, мына жақта тағы туалеті бар екен. Енді не істейміз, достар? Мына жақта терезесі бар екен. Давайте, достар, осы видеоға лайктарыңызды басыңдар. Ендігі бөлімде көршіні анықтап, полицияға беретін боламыз. Давайте, достар.